Сәлем, достар! Достар, баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздер Нұрдәулет пен Әділеттің каналындасыздар. Және де бүгін өте қызықты видео түсірейін деп жатырмыз. 24 сағат мама бізге я дейді. Жаным. Өткенде мен 24 сағат Жасминге я деген кезде бүкіл Әділетке де, Әділетке де деп жазыпты. Сондықтан бүгін Әділет пен Жасминге 24 сағат я деймін. Ура! Ал бүгін біз енді әбден қыдырайын деп тұрмық, иә, әбден вкусняшки жейміз, қыдырамыз. Сондықтан видеоны до конца қараңыздар. Дәл қазір енді қақа барамыз? Шымкент Плазаға ма или Мегаға барамыз да? Мега Плаза. Мегаға ма? Мегаға барамыз. Мақұл, мен я деймін. Сондықтан қазір Мегаға қыдыратын боламыз, иә? Ал кеттік, қазір такси күтіп тұрмыз. Біздің машинамыз. Кәні біздің машинамыз? А, біздің машинамыз мына жақта тұр. Әттең, мен машина айдай алмаймын, сондықтан біз такси күтеміз, иә? Я. Машина бар да, бірақ таксимен барамыз. Машина бар, бірақ таксимен барамыз. Мыналар Мегаға барам дегенше шөлдейміз деді да. Сосын су. Су қуып алды. Жасмин сағыз алды, жүзік алды қолына. Ей, жүзік! Міне, онигири. Міне, онигири алдым, мен өзіме алдым. Достар, осындай ұнатасыздар ма? Мен қатты жақсы көремін, прям тойып қаласың ғой біреуін жейсің да, әжептәуір уақытқа дейін Ұнамайды. тоқ жүре береді. Маған ұнайды. Китайский емес, бұл корейский, еще свежий қылып қолдан жасайды. Бұны біздің магазиндерге әкеліп сатады. Мен кинода деймін ғой. Иә, киноларда, дорамаларда көргенсіздер ма, достар? Біз қазір таксимізді күтемін дегенше, олар суларын алып алды. Қазір Мегаға дейін бір жарты сағат жүретін шығармыз, иә, примерно. Біздің үй жақтан Мегаға дейін әжептәуір уақыт алады. Ал, достар, біз Мегаға келдік. Мінекей, погода керемет болып тұр. Ал бірінші очередь Мегада не істейтін боламыз? Тамақ Қазір сендерге жейміз. Давай, таңдау беремін: тамақ жейміз да, кино Тамақ жейміз. или вкусняшки аламыз, или шопинг жасаймыз, қайсысы? Тамақ жейміз. Тамақ жейміз да? Давай, бірінші тамақ жейік, сосын барып ары қарай вкусняшки. Сосын кино. Сосын кино. Короче, Марвинге барып, сендерге мармелад алып беремін. И, ал кеттік, жүріңдер. Ал біз шопингке келдік. Әділет, қандай киімдер аласың? Қазір мен Әділетке любой киімдерін я деуім керек. Маған однотонный киімдер ұнайды. Однотонный ұнай ма саған? Давай, мына жерлерде мужской екен да, сәл жүре берейік. Жасмин, сосын саған барамыз. Аяқ киім көрсе, Әділ, аяқ киім көрсең болады. А, аяқ киімнің маңызды. Давай, кепка көр. Однотонный ма? Нормально ма? Давай, соны киіп ал, иә. Осыны аламын. Давай, киіп аласың, басыңа киіп жүре бер. Так, мына жақта киімдердің бәрі үлкендерский екен да. Әділетке қай алсақ болады? Давай, Әдіш, мына жақта шығар сенің детский лау киімдерің. Ой, достар, мынау менің. Давай, ал, давай, ал. Мен бүгін бүкіл хотелкасына я деуім керек, сондықтан ештеңе жоқ деп айта алмаймын. Қандай киім аласың, Әдіш? Қара, мына жақтарда, мына жақтар үлкендерский. Давай, Әдіш, кел да, мына жерде киімдер бар екен. Ә, міне, мына сен жақ, саған сиятын киімдер. Давай, Әдіш, қайсысын қойсың? Давай, вот соны аласың ба? Сосын мына қара рубашка болса, дерзкий екен, Әдіш. Рубашка. Мхм. Рубашка қатты. Ала алмай қатты. Үстіндегідей серый цветок бар екен. Футболка однотонный ма? Не, вообще однотонный заттар жақсы көреді екенсің, иә? Болды ма, солардан аласың ба? Жүр онда, кассаға барайық, потом Жасминге аламыз. Жүріңдер, кассадан алайық та. Жүр. Ал енді Жасминнің заттарын алатын боламыз. Давай, Жасмин, соны аласың ба? Давай, ал. Тағы қандай аласың? Тағы қандай спортивка? О, Эльза көйлек бар екен, дәш, қара, мына жерде. Шапкалары шектеп. Қандай үлкен зат аласың? Уа, блестящий, давай соны ал. Ұнап тұр ма? Ала бер, давай. Размер келе ма саған? Келетін сияқты ғой. Давай. Енді что за кофточка ше? Қара, мынандай кофточка бар екен, қара. Давай, соны ал. Болды ма или тағы аласың ба бірдеңе? Тағы аламын. Давай, не аласың? Давай, соны ал. Вау, болды ма, заттар алдың ба? Иә. А, болды, енді кеттік, тоже кассаға барып төлейміз. Жүріңдер. Түскен. Жасмин тағы да заттар аламын дейді. Қандай зат аласың, Жаш? Мындай. Аха, осындай кепка и андай чемодан дейтін бар па? Давай, алсын. А, сондай ма? Давай, соны. Соны ана төбесін көтерсең болады екен. Давай, кән. Болды, Жасмин, короче, дайын. А, болды, кеттік. Кеттік, бұны алайық. Ал бұлар мені Бургер Кингке алып келді. Не жейсіңдер? Давайте, Бургер жейсіңдер платите. ма? Жүр. Конечно же, я плачу. Так, бұлар не жейді екен? Не жейсіңдер? Мына жақта бокстар бар екен. Бургерлер бар екен, лаваш бар екен. Не жейсің, Әдіш? Маған бургер. Бургер ма, Дәш, саған ше? Бургер, наггетс. Болды, бургер мен наггетс. Саған ше? Маған бургер, разливной. Разливной кола ма? Пепси. Болды, ма, қазір заказ беремін. Ал мінекей, біздің заказдарымыз келді. Мына үшеумізге үш бургер, коламыз келді, наггетсы, фри, бәрі. Қазір қойып аламыз. Потом біз неге барып, жаңағы аты қандай еді? Вкусняшкилер алатын жердің аты қандай? Соға барып вкусняшкилер аламыз, иә? Мини соға соғамыз. В общем, бүгінгі күніміз өте қызықты өтейін деп жатыр. Еще бұлар маған идея тастады, Аватарияға барайық деген. Барамыз, ә? Батутқа барайық деген идея тастады. Жарайды, онда барсақ барайық онда. Ма. Ал біз енді плей паркке келдік. Ал ойнаңдар, жүр. Екеуміз ойнаймын, ойнаймын, ойнаймын деп. Қазір төлеймін мына жаққа. А, міне, мына екеуі кіріп жатыр. Балалық шақтарын еске алып. Өмір келген кезде Тамикош пен Арсланчукты ойнату уақыттары болмайтын еді. Енді өздері ғана келді. А души ойнайсыңдар ма енді? Шеш, шеш. Шеш, шеш, шеше бер. Ыстық екен. Мына екеуі қаяққа кіріп бара жатыр? Куда вы? Куда вы? А, ойнауға кетті екеуі. Не дейсің, Дәш? Қолыма бояймын дейді, жүр. Бұларға отказ жасауға болмайды, тек қана иә дейміз, сондықтан бұл қолын боятады. Қолыңа ма, Дәш? Иә. Қандай рисунок таңдайсың? Жақта көп рисуноктар бар екен. Қолға арналған қайсысы екен? Сердечко, цветочек таңдасаң болады, Among Us, единорог десең болады екен. Бетімге, бетімге. Может, қолға істейік та? Қолға Among Us десең де болады екен. Осылық. Эльза, Мельза. Қандай? Уи! Давай соны, Жасмин, осыны таңда. Давай, кеттік, ал қолын. Вау, что за красота, Жасмин, ұнады ма саған? Вау, күшті. Красота, красота, әдемі. Мына екеуі вообще құтырды. Болды, жібер. Ой, қалай Я с тобой. Е, екеуің бірдей мыжыласыңдар сосын. Қаш, Адыш. Айналдырыңшы. Адыш, қаш. Адыш, Адыш, Адыш. Мен айналдыра алмаймын бұны. Қаш. Адыш. Кетіп барады сосын. Адыш. Мына екеуі еще қуады екен ғой. Айналып кетті. Жүріңдер, шығайық. Бұл жақта бөпелер ойнайтын жер. Жүріңдер, шығайық. Мыналар төбеге шығып кетті. У, Әділет түсейін деп жатыр қазір. Давай, Әділет. Бұлар Тамикош пен Арыстанчуксыз от души күшті түсіп келе жатыр ғой. Әдеш, не болды, бөпе ұқсап сыймай қалдың ба? Жасмин, давай. Жасмин. Қазір Жасмин түсейін деп жатыр. Давай, екеуі бірге түсейін деп жатыр екен. Ой, Әділетті бір қыз келіп құшақтап жатыр. Жаным. Әділет келіп танып құшақтап жатыр. Ой, жаным, біз танисың ба? Ой, жаным. Құдай бере саған дәм қыз болып өсе бер. Жаным сол. Бізді танып құшақтап келіп жатыр ғой. Мына жақтан Жасмин бір подружкасымен сөйлеп жатыр. «Аа, давай, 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 давай!» Жасмин, сен ауырлау екенсің, жай түстің сен. Қазір енді Әділет түседі. Кәне, давай, Әділет. В общем, жай түседі екен. Күшті, күшті. Ойбай, мына екеуі давай жарысыңдар. Әділет бірінші мен қуатын шығар, ол дәу ғой. Потом түсесіңдер сырғып. Қақпен түсесіңдер. Арғы беттен ба? Давай, арғы бетпен түсесіңдер. Давай, мына жақтан түсіңдер. Давай, Әділет. Жаяу келе жатсың ба, немене? Қосай. Жестко екен, иә? Давай, Жаш. Жасмин. Жасмин, қуат. Ема, экстрим, достар, қарасаңыздаршы. Мынау, короче, үшінші этаж. Ема, мен қорқамын мұндайға мінуге. Келіңіз. Қалай қорықпайсыңдар? Ема, Әділет қорқып жүр. Әділет, қорқып жүрсің ба? Келіңіз. Мен қорқамын мұндайдан. Қорқпаңыз. Сетка ғой. Ема. Қорықпаңыз, мам. Қорқамын мен тоже. Қойшы, қорқамын. Жасмин қорықпайды вообще. Ема. Ары қарай түсіп кетсеңдер болады екен лабиринтке. О, арғы бетпен. Давай, сендер сол жақтан түсіңдер, мен мына жақтан түсемін. Үндемей.